Videonun altında bizim internet dükkanımız var. Kol jetimde baga, sapalı zatlar satıp aluğa buladı. Tavarlar 2-3 günde geledi. Elimizde 2005 yıldan beri anuitettik tülemdir. Dälerege ömürde saktandıratın anuitettik saktandıru kizmeti jolga koyulup, bugünde jap-jaksı jumıs tek geledi. Saktandırudun bul türü damıgan elderde jinakталган зейнетақы қорынан төлемдер алудын балама жол ретінде кеңінен қолданып, өзің тиімді қаржы құралы ретінде көрсетіп келеді. Ануитет дегеніміз не? Ануитет белгілі уақыттарда төленетін ақша. Ал зейнетақылық ануитет дегеніміз өмір бойы зейнетақы түрінде алып тұруға болатын сақтандыру төлемдері. Оның артықшылығы сол, егер зейнетақы қорында жинақталып жатқан қаражатыңыз аннуитеттік компаниямен келісім шарт жасауға жеткілікті болса, әлгі компания сіздің зейнетіңіз жасыңызға жетуіңізді күтіп отырмай-ақ, 55 жасқа толған кезіңізден бастап, дәм-тұзыңыз таусылғанша зейнетақы төлей береді. Ал әдеттегі зейнетақы жинақтаушы қорлар сіздің жинаған зейнетақы салымдарыңыз таусылса, зейнетақы төлеуінде тоқтатады. Сонда сізге қалатыны мемлекеттен төленетін ең төменгі базалық зейнетақы ғана. Бұл бір. Зейнетақылық аннуитеттің екінші пайдалы жағы, сіз зейнет жасына жеткізгенше бұрынғы зейнетақы қорыңызға міндетті түрде жарналар түсіп тұрғандықтан, бұрынғы зейнетақы жинақтаушы қорыңыздан да зейнетақы алып тұратын боласыз. Яғни сіз мемлекеттен де, аннуитеттік компаниядан да зейнетақы алып тұра аласыз. Зейнетақылық аннуитетті қалай алуға болады деген сұраққа жауап береміз. Зейнетақылық аннуитетті өмірді сақтандырумен айналысатын аннуитеттік компаниялардан сатып алуға болады. Оның заңмен белгіленген құнның төменгі шегі шамамен 2 миллион теңгені құрайды. Біздің елімізде жұмысқа тұрған кез келген адамның айлығының 10% міндетті түрде зейнетақы қорына шотына аударылады. Осылай жинақталған қаражаттың көлемі 2 миллион теңгеге жетсе, 55-ке толған кез келген азамат өзі таңдаған компаниядан зейнетақылық аннуитет сатып алады. Егер оның 2 миллион теңгеден де жоғары болса, аннуитеттік төлемдердің көлемі де көп болады. Өмірді сақтандырумен айналысатын аннуитеттік компаниялардың инвестициялық табыстары зейнетақы қорларынан әлдеқайда көп. Дегенмен мамандар зейнетақы жинақтаушы қорды табысталғанына, ал өмірді сақтандырушы компанияны сенімділігіне қарай таңда деп кеңес береді. Сөз соңында аннуитеттік сақтандыру саласында мемлекеттік аннуитеттік компания мен Халық Лайф, Казкоммерцлайф компанияларының көш бастап тұрғанын да айта кетейік. Еліміздің қаржы нарығын қадағалау агенттігінің мамандары осы компаниялармен келісім шартқа тұрсаңыз ұтылмайсыз дейді. Біліп жүремінге жазыламыз достар, осы видеоға лайк басамыз.